Тұлғаңыздың типін анықтауға арналған психологиялық тест. Өз тұлғаңыздың типі туралы білгіңіз келе ме? Ол үшін осы тесттен өтіп көріңіз. Ол үшін осы берілген суреттердің біреуін таңдаңыз. Сонымен тесттің нәтижелері қандай? Бірінші сурет. Жомарт және әдепті. Сіз жақсы болуға ұмтыласыз. Сіздің амбицияларыңыз бен стандарттарыңыз жоғары. Адамдарға сізбен бірге қиын сияқты көрінуі мүмкін. Алайда сізге өз-өзіңізбен қалу ең қиынның қиыны. Сіз талмай еңбектенесіз. Сіз өзімшіл емессіз. Сіз әлемді жақсарту үшін еңбектенесіз. Сізге жүрегіңізді жаралап кеткенге дейін жақсы көре бересіз. Ал одан кейін де сіз жақсы көруіңізді тоқтатпайсыз. Сіздің өніңізді көп адам бағалай бермейді. Екінші сурет. Қызықты және шыншыл. Сіз басқаларға қамқорлық жасағанды ұнататын, жауапкершілігі мол жансыз. Сіз адал еңбек етесіз. Өзіңізге міндеттемелерді оп-оңай аласыз. Мінезіңіз жақсы. Адамдар сізге сенім артады. Сіз ашық жарқын, жылдам, әрі өткір ойлы адамсыз. Сізде қашанда адамдарға айтар қызықты әңгімелеріңіз бар. Үшінші сурет. Ақылды және ойшыл. Сіз керемет ойшыл адамсыз. Сіздің ойларыңыз бен идеяларыңыз ең маңызды нәрсе. Сіз өз теорияларыңыз бен ойларыңызды жалғыз қалғанда ой елегінен өткізуді ұнатасыз. Сіз интровертсіз. Сізге көп ойландыратын және көп оқитындар ұнайды. Төртінші сурет. Ақылды және философ. Сіз ақылды ерекше жансыз. Сіздің айналаңызда аздап болсын сізге ұқсайтын адам жоқ. Сізде интуиция жақсы дамыған. Бір түрлі қызық адамсыз. Сізді ылғи дұрыс түсінбей қалып жатады және бұл сізді ренжітеді. Сізге жеке кеңістік қажет. Сіздің шығармашылығыңызды дамыту керек. Ол адамдар тарапынан сый-құрметті талап етеді. Сіз өмірдің ағы мен қарасын айқын көре алатын жансыз. Сіз сондай-ақ өте эмоционалдысыз. Бесінші сурет. Өзіне сенімді және үстем. Сіз өте тәуелсіз жансыз. Сіздің ұстанымыңыз қашанда мен өзім деген. Тек өзіңізге ғана сенесіз. Сіз өзіңіз үшін және өзіңіз жақсы көретін адамдар үшін қалай мықты болып қала жолын білесіз. Сіз өз қалауыңызды жақсы білесіз және қиындықтарда қалай шығуды қорықпайсыз. Жалғыз ғана басқалардан сізге керегі олардың сізбен шынайы болуы. Сіз шындыққа әрқашан дайынсыз. Алтыншы сурет. Мейірімді және сезімтал. Сізге адамдармен қарым-қатынасқа түсу оңай. Сіздің достарыңыз өте көп және сіз олардың өміріне жақсылық әкелуді ұнатасыз. Сіздің аураңыз жылы әрі жарық. Адамдар сіздің қасыңызда өздерін өте жайлы сезінеді. Сіз әрдайым қалайша өзіңізді одан әрі дамытуды ойлайсыз. Сіз қызықты, тапқыр, алғыр болуды қалайсыз. Сізге махаббат пен мейірім әрдайым керек. Сіз өзіңізді ұнатпайтындарды да жақсы көруге дайынсыз. Жетінші сурет. Бақытты және шыдамды. Сіз сезімтал, түсінігі мол жансыз. Басқаларды назар қойып бөлмей тыңдай аласыз. Сіз әр адамның өмірде өз жолы бар деп санайсыз. Сіз адамдар мен оқиғаларды оңай қабылдайсыз. Сіз стресске төзімдісіз. Сирек мазасызданасыз. Сіз әдетте өте сабырлысыз. Әрдайым өз жолыңыздан жаңылмастан уақытыңызды жақсы өткізе білесіз. Сегізінші сурет. Сіз сүйкімді және энергияға толы жансыз. Сіз көңілді, күлдіргіш адамсыз. Сіз әлемде барлығымен үндестіктесіз. Әрдайым шабыттанып, шалқып жүресіз. Сіз әрдайым әсіресе шытырман оқиғаларға қос қолыңызды көтере кірісесіз. Сіз әрдайым адамдарды таң қалдырып жүресіз. Бірақ сіздің болмысыңыз осындай. Сізге бәрі қызықты. Тез қызығасыз. Егер бірдеңе қызықтырса, ол нәрсені соңына дейін зерттейсіз. Тоғызыншы сурет. Оптимист және жолы болғыш. Сіз өмірдің сізге берілген сый екеніне сенімдісіз. Сондықтан өзіңізге берілген бар мүмкіндікті пайдалануға тырысасыз. Өмірдегі жетістіктеріңіз үшін ылғида мақтанып жүресіз. Жақсы көретін адамдарыңызбен өмірдің
барша қуанышы мен қайғысын бірге көруге дайынсыз. Сіздің өмірге деген көзқарасыңыз түзу, оптимистік көзқарастасыз. Сіз өсуге, оқуға, кешіруге, кез келген мүмкіндікті пайдаланасыз. Өмір тым қысқа екенін білесіз. Сонымен тесттің жауаптары осындай. Егер тест жауаптары көңіліңізден шығып жатса, лайк басып, бізге тіркеле кетуді ұмытпаңыздар. Сіздермен болған пайдалы психология арнасы.